Barlık azamattın memlekettik tilde mengeru meselesi sayasatımızdın strategiyalıq bağıtı bolıp kala beret. Prezident Kazakstan Halk Assambleyası'nın 32-ci sesiyasında oslay ded. Sonday assambleyaga qatısta jiye aytılatın sınıy pikirlerdi de eskerusiz kaldırmad. Etnis aralık qatnasqa qatısta kez kelgen arandatudın jolun kesemiz ded. Bibitçilik jäne kelisim sarayında ötken jıyınğa Almaty oblısı men Jetsu oblısından kelgen delegatsiya müşeler de qatısta. Kazakistan Halkı Assambleyası'nın 32-ci sesiyasının plenarlıq otırısı adettegidey alğashkı günde emes, sesiyanın 2-ci günde ötti. Tağandalğan taqırıp, adiletti Kazakistan, birlik, tıraqtılıq, damu. Dastürlü şarağa ər öngirden delegatlar geldi. Kazakistan Halkı Assambleyası'na müşe 583 azamattın 545 osında. Jalpı bu sesiyaga 1000-ga juuq adam qatısta. Prezident Kasım Jomart Tokayev assambleyanı qajet emes degenderge pikir bildirdi. Assambleya memlekettigimizdin irgesin bekitip turgan институт деп мәртебесін тағы бір айшықтап берді. Татулық пен келісім тек мемлекеттік саясатта емес, қоғамда, үйде, ұжымда, жалпы барлық жерде дәріптелуі қажет. Бұл жалаң ұран емес, әр азаматтың күнделікті ұстанымы болу керек. Халқымыз бірліктің және тыныштықтың қадірін біледі. Бұл небір қиын қыстау заманды өткерген Kazak yerinden pana tapkan başa etnostar üçün de kımbat kunduluktar. Osu kunduluktardı bağalay bilgenin arkasında jurtumuz beybit ömür sürüp jatır. Bu tengdessiz jetistik. Президент этносаралық келісім саясатында сөз бен іс бір жерден шығуы тиіс деді. Ассамблея енді саяси партиялармен және мемлекеттік органдармен өзара қарым-қатынасын күшейтуі керек. Мемлекет басшысы осыны тапсырып отыр. Ал Жетісу облысынан келген Серікбол Шыныбаев бұл жолғы сессия арасында өзге форматта өтіп жатыр дейді. Қазақта бір мақал бар ғой, бәріміздің елегеніміз бір терінің пұшпағы дейді. Сол сияқты осы еліміздің өркендеуі Елімізде қаншама етін сөкілдері бар, қаншама халық бар. Солардың ауыз бірліктілігін арттыру мақсаты ғой негізінде. Со бірлік күштей лазбайды деген сияқты. Міне сондай мақсатта жүріп жатыр. Енді басқа бұрынғы сессиялардан қарағанда бұл сессияның кішкене өзгешелігі кеше бірінші күн болды. Кәдімгідей біраз нәрсе талқыланды. Дискуссия жөнінде жаңағы сұрақ-жауап деген сияқты Сол ұнамайтындарын бетке айтып, ұнайтындарға марапат жариялап сондай бір керемет жағдай болды. Жиі қаузалатын қазақ тілінің мәселесі бұл алқалы жиында да қозғалды. Қасым Жомарт Кемелұлы мемлекеттік тілді оқымаған және тиісті деңгейде меңгермеген азаматтар тіл білмегені үшін қысым көрмеуі тиіс. Сонымен қатар біздің қоғамда мемлекеттік тілді үйрену қалыпты жағдайға айналуы қажет дегенді айтып қалды. Ал тіл жанашыры, қоғам қайраткері Асылы Осман қазақ топырағында өмір сүретін адам елдің мемлекеттік тілін құрметтеп үйренуге қадам жасауы тиіс дейді. Ал Қазақстан Халқы Ассамблеясы тұрақтылықпен қатар қазақ тілінің саясатын бірінші орынға қоюы тиіс ұйым еді дейді. Алайда 30 жылға жуық уақытта оң саясатпен жұмыс жүргізе алмады деп күйініп отыр. Жедейміз. Болмаса 28 жыл болды. 28 жылдың ішінде еш болмаса ассамблея мүшелерінің өзі ең бір негізгі мақсаты менің түсінігімде тілді меңгеру болу керек еді. Ал осы уақытқа шейін әлі орысша сөйлеп сүйтіп отырмыз. Мен тілді білмесін демеймін. Тілді білу керек. Қанша тіл білсеңіз, сіз сонша кез өзгеден биік тұрсыз. Абайдың өзінің керемет сөзі бар. Сіз тілді білу арқылы өзге ұлтпен тең боласыз. Өзіңді қатар қоясың, оны ұғасың, түсінесің. Тіл білген адам ғана ұлттың жан дүниесін ұғады, болмысына бойлай алады. Тіл білмеген адамнан мен өз басым еш нәрсе сұрамаймын. Тіл ұлттың жаны, рухының үні, ең құнды дүниесінің алтын қоймасы. Олай болатын болса, ассамблея өзінің алдына қойған мақсаты егер дұрыс жүйеге асырып жұмыс жүргізген болса, осы уақытқа шейін сол тілді барлығы меңгермесе де біразы меңгеріп еш болмаса ассамблеяның кешегі жиынында қазақша мемлекеттік тілде сөйлеу керек еді. Осылай ашына шындықты айтты. Тіпті кешегі панельдік дискуссиядағы тақырыптың өзі дұрыс қойылмаған дейді. Тақырыпта ұлт құру деген сөзді қолданған екен. Бұл журналист Серік Әбікеннің де назарына ілігіп, кеше әлеуметтік желіде қазақ ұлт құруға үлгермеген бе, еңсе түсті деп жазба қалдырған еді. Расында ұлтты құру деген қайдан шыққан термин дейсің, күйінесің.
Ұлт құру деген ол әрине дұрыс емес. Ол ұлт құрылмайды ғой. Сондықтан да соны енді ортаға салып бір шешімін шығарады деген сенімдеміз. Өйткені Қазақстан болғаннан кейін, осы қазақ елі болғаннан кейін Қазақстанда енді бір ұлт қана, ал енді басқа этнос өкілдері осы бізбен бірге өз этнос, мысалға орыс, орысымен, кәріс, кәрісімен оларды енді сен қазақсың деп айтамаймыз ғой. Бірақ та Қазақстанда болғаннан кейін қазақстандық болып тіркелсе мүмкін дұрыс болатын шығар. Ол енді менің өз ойым. Енді бір Қазақстанда бірнеше ұлтты құрамыз деген ол кішкене артықтау деп ойлаймын. Президент, біз бір отбасымыз, тәуелсіздік пен тұтастық барлығынан қымбат деді. Ал Алматы облысы Әли ауданынан келген Роза Абилова жұмыла ел тұтастығы үшін жұмыс жүргізуіміз қажет дейді. Жұмыс әрине, ассамблеяның орны қоғамда ерекше. Қай бағыт болса да, әр бағыттан біз қоғаммен үкіметтік ортасында көпір ретінде жүрміз. Президент үлкен мән береді біздің ассамблеямызға, себебі халықтың арасында ауызбіршілік ол біздің жұмыстарға байланысты. Президент Қазақстан халқы ассамблеясының алқалы отырысында жаңа төраға орынбасарларымен таныстырды. Сондай-ақ 7 адам мемлекет басшысының қолынан 2-ші дәрежелі достық, құрмет, шарапат ордендерін алды. Шапағат медалімен Кан Алина Александровна, сөйле тілдесу клубының қазақ тілі оқытушысы. Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстанды құрудың практикалық кезеңіне өттік. Шешімдерді бірге қабылдап, жарқын болашаққа нық қадам жасауымыз қажет екенін атап өтті. Бірлік дегеніміз мақсатымызға апаратын жол ғана емес. Бұл мемлекеттілігіміздің ең басты тірегінің бірі. Мен бұған дейін де айттым. Еліміздің тәуелсіздігі және аумақтық тұтастығы бәрінен қымбат. Ел бірлігі осы мызғымас құндылықтармен қатар тұруға тиіс. Сонда ғана болашағымыз баянды болады. Татулық пен келісім тек мемлекеттік саясатта емес, қоғамда, үйде, ұжымда, жалпы барлық жерде дәріптелуі қажет. Бұл жалаң ұран емес, әр азаматтың күнделікті ұстанымы болу керек. Мемлекет басшысы ассамблеяның қызметін біртіндеп ұлттың ықпалдастық әлеуетін күшейтуге бағыттау керек деп отыр. Кешегі панельдік дискуссияда көтерілген мәселелерде назарсыз қалмайды дейді. Ассамблея миссиясы әуелден тұрақтылықты сақтап, ұлтаралық қақтығысты болдырмау екені белгілі. Ал татулық пен бірлік табысты мемлекетке айналуымызға кепілдік береді. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астана.